Еуропалық орталық банк жаңа Еуро банкнотын ел назарына сынды. Спутник Ньюс онлайн басылымының жазуынша құндылығы 50 евро болатын жаңа ақша 2017 жылдың 4 сәуірінен бастап айналымға енгізіледі. Бұл Еуропадағы мифологиялық құдаянаның құрметіне шығарылған купюралардың 4 легі. Бұл сериядағы банкноттар қолдан ақша жасайтын алаяқтардан жақсы қорғалған дейді автор. Жаңа банкноттың енгізілуі біздің валютаны барынша қауіпсіз қылады. Осының арқасында еуро өзінің тұрақтылығын сақтай алады. Әрі еуроны күн сайын пайдаланатын 338 миллионнан астам еуропалық бұл істің игілігін көріп отыр. Дейді Еуропалық орталық банк басқармасының атқарушы мүшесі Ив Мерш. Жаңа купюралардағы еуро сөзі латын, грек және кирилл әліппесі бойынша үш тілде жазылған екен. Қазір еуроның өзге түрлерімен салыстырғанда осы 50 еуролық банкнотқа сұраныс әлдеқайда көп. Тіпті айналымдағы қағаз ақшаның 45% осы банкнотқа тиесілі. Еурокомиссия биткоин және өзге де виртуалды валюталар операциясын бақылауды күшейтуді көздеп отыр. Wall Street Journal газетінің жазуынша жаңа ережелер қаржыны заңдастыруға бағытталған көрінеді. Еурокомиссия басшылығы осылайша салықтан жалтарғандардың жолын кесіп, терроризмді қаржыландыру ісіне тосқауыл қоймақшы. Еуроодақтың атқарушы органы жария еткен ережелерге сай одақ құрамына кіретін мемлекеттер орталықтандырылған реестр құруға міндеттеледі. Бұл реестрге банктік және төлем есеп шоттарының иелері туралы ақпарат енгізіледі. Бұдан бөлек, әрбір мемлекет осы ақпаратты қажет болған жағдайда елеп екшеп зерттей алады. Енді бұл сұнысты Еурокомиссия мен Еуропарламент өзара мақұлдауы тиіс. Егер тараптар мәмілеге келсе, жаңа ережелер жыл соңына дейін өз күшіне енеді. Бүгінгі таңда биткоин әлемдегі ең танымал виртуалды валюта болып саналады. Басылымның дерегінше, қазіргі таңда айналымда 15,5 миллион биткоин бар көрінеді. Сандық төңкерістің адам санасына кері әсері бар ма? Бұл туралы шведтік Гетеборгс Постен басылымының тілшісі Эва Форслундтың мақаласынан оқи аласыздар. Сандық технологиялар мен өнеркәсіп революциясының өрлеу кезеңдерін салыстырған автор бұл екі саланың ортақ үлгі бойынша дамып келе жатқандығын жазады. Индустрияландырудың алғашқы 10 жылдығы артта қалса да, адам баласының тұрмысы күрт жақсарған жоқ. Жаңа технологиялардың пайда болғанына қарамастан, еңбек өнімділігі де артпады. Бұл ретте сандық революцияның да осы қалыптасқан бағыт бойынша дамитынын айтуға болады. Технологияның жаңа кластері пайда болғаннан кейін өнімділік айтарлықтай артады деп күтілуде. Бірақ бұл үдерістің ұзақ уақытқа созылуы мүмкін деген Эва Форслунд мұның алғашқы белгілеріне тоқталады. Мәселен, ақпаратты сандық жүйеге көшіру арқылы білімді адамдардың санын көбейтуге қол жетті. Онлайн курстар әлемдегі ең үздік университеттердің ұстаздарынан тәлім алуға мүмкіндік берді. Білім алуға құлшынған адамға қазір керегі ниет пен Wi-Fi ғана. Сандық дәуір медицина саласындағы ауыр жұмысты біраз жеңілдетті. Мәселен, науқастың қандай дертке шалдыққанын анықтау үшін енді дәрігерлер бұрынғыдай көп уақыт жұмсамайды. Бұл істі қазір диагностикалық аппараттар атқарады. Есі бар адам ешкі бағады. Ғалымдар ешкілердің де иттер секілді достыққа берік екендігін анықтапты. Демек, бұл хайуандардың адамның төрт аяқты досына айналуы ғажап емес. Ұлыбританиядағы Мария Патшайым университетінің биологтары осындай тұжырымға келіп отыр. Олардың сөзінше, бұл мақлық көмек күткенде адамға телміре қарайды. Бұл туралы толығырақ Science News журналында жазылыпты. Ғалымдар ешкінің мінез-құлқы итпен ұқсас екендігіне сенімді. Олар да адамның көзіне тіке қарап, хал-қадерінше жауап қайтаруға тырысады. Зерттеушілер 32 ешкіні таңдап алып тәжірибе жасап көрген. Жануарлардың тең жартысы жабық қорабы бар бөлменің ішіне қамалған. Кейін олардың қасына бір адам қарама-қарсы отырғызылыпты. Екі аяқты пендеден көмек күткен ешкілер адамнан көз алмай қиылып қараған көрінеді. Ешкілердің қалған тобы да дәл осындай жабық қорабы бар бөлмеге орналастырылған. Бірақ бұл жолы адам оларға арқасын беріп теріс қарап отырған. Байғұс жануарлар тымырайған пендеден жақсылық күту қате екендігін түсінді ме екен, оның бар жоғында елемепті. Осыдан кейін ғалымдар ешкілер адаммен байланыс орнатуға дайын деп мәлімдеді.